Облыс орталығында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің арасында өткен байқау қорытындыланып жеңімпаздар марапатталды. Бірнеше аталым бойынша ұйымдастырылған шығармашылық сайысқа республикалық және жергілікті арналар мен баспасөз тілшілері жеке авторлық еңбегін жолдаған болатын. Нәтижесінде өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуы жайлы маңызды оқиғаларды материалында қызықты әрі шынайы жеткізе білгендері ерекше марапатқа ие болды. Аймақ басшысы Ерік Султанов муниципалдық телеарна ұжымының еңбегін ерекше атап, 4-1 қызметкерге диплом мен бағалы сыйлық табыс етті. Өңір активы мен ведомство башыларының талай жиыны өтетін бұл залға 4-ші билік өкілдері әдеттегідей жаңалық іздеп келген жоқ. Бұл күні өңір жетекшісі журналистерді бұқаралық ақпарат құралдар өкілдері арасында өткізілген шығармашылық байқауды қорытындылап, жыл бойы халыққа қызықты әрі ерекше сюжеттер ұсынған қаламы қарамды журналистерді марапаттау үшін жинады. Сіздер жыл бойы облысымызда, елімізде істелген игі істерді халыққа жақсы жеткізіп, үлкен жұмыс істедіңіздер. Сол үшін көп рахмет. Оны осы байқауға түскен материалдардан көруге болады. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің арасында бірнеше аталым бойынша ұйымдастырылған шығармашылық сайысқа республикалық және жергілікті арналар мен баспасөз тілшілері жеке авторлық еңбегін жолдаған болатын. Нәтижесінде өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуы жайлы маңызды оқиғаларды материалында қызықты әрі шынайы жеткізе білгендері ерекше марапатқа ие болды. Конкурсқа біздің Қазақ радиосында күн сайын беріліп тұратын Қазақстанда жасалған деген циклдық бағдарлама бар. Соған өзімнің жасаған екі бағдарламамды жіберген болатынмын. Біреуі жаңағы ауыл шаруашылық техникаларын шығаратын зауыт туралы, екіншісі солтүстік Қазақстан облысындағы аяқ киім өндірісі туралы. Бұл байқауға мен Еуразиялық экономикалық одақ, әсіресе шекаралас аймақтардың әріптестігі туралы материалымды жолдадым. Еңбегім еленіп, бүгін жеңімпаз атанып отырмын, өте қуаныштымын. Осы күні аймақ басшысы Ерік Султанов муниципалдық телеарна ұжымының да еңбегін ерекше атап өтті. Салтанатты жиында тақырыптық бағдарламаның редакторы Ольга Попова, тілшілер Берік Қасен және Ксения Куценко, бейне оператор Владимир Боровков аймақ жетекшісінің алғысын алып марапатына ие болды. Журналистика мамандығын мен таңдағаныма өкінбеймін. Бұл жұмыс қызықты, шығармашылыққа толы, күнде әртүрлі нәрсе жазасың. Әртүрлі ақпаратқа қанық боласың. Спорттан бастап экономикалық тақырыптарға дейін қамтылған байқауға өз сюжеттерімді ұсынған ауыл шаруашылығы саласына бағытталған бағдарламалар туралы. Мінекей өз жемісін берді, нәтижелі болды. Байқауда тілшілердің еңбегін Қазақстан журналистер одағы солтүстік Қазақстан облыстық филиалының өкілдері де бағалаған болатын. Аталмыш ұйымның төрағасы Ерлан Тоқшылық халыққа сапалы материал ұсынатын журналистердің қатары жылдан жылға артып келетіндігін атап өтті. Шынында да әрбір журналистің жазған еңбегі осы облысымызда, өңірімізде болып жатқан игі жаңалықтарды халыққа жеткізу. Бұл мәселеде келген кезде біздің облыс журналистердің атқарып отырған шаруасы өте зор. Оны бүгін облыс әкімі Ерік Хамзолының өзі арнайы атап өтіп, осыны және өз сөзінде журналистерге үлкен рахметін айтуы, бұл да бір журналистерге берілген үлкен баға. Бүгінде жұртшылықты маңызды жаңалықтардан хабардар ететін жергілікті 69 баспа және электрондық бұқаралық ақпарат құралдар, оның ішінде 30 газет пен 3 телеарна бар. Сағыныш Марқашева, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.